Қайырлы күн, оқушылар! Тоғызқұмалақ арифметикасы бойынша 5-ші сабағымызды бастаймыз. Ойынның аты тұздық. Бірінші отауда 2 құмалақ, екінші отауда 2 құмалақ, үшінші отауда тұздық, төртінші отауда 2 құмалақ, бесінші отауда 3 құмалақ, алтыншы отауда 2 құмалақ, жетінші отауда 1 құмалақ, сегізінші отауда 2 құмалақ. Жүрістерді есептейміз. Бірінші отауда 3 құмалақ, екінші отауда 2 құмалақ, үшінші отауда 2 құмалақ, төртінші отауда тұздық, бесінші отауда 2, алтыншы отауда 1, жетінші отауда 2, сегізінші отауда 1. Жүрістерді есептейміз.